Мемлекеттік шекараны бұзған 200-ден аса адам ұсталып, 68 қару жарты тоннадан аса есірткі тәркіленді. Бұл достық шекарасы 2022 арнай операциясының нәтижесі. Бүгін Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің шекаралық қызметі бірлесе атқарған жұмыстарын қорытындылап, құрылымдар арасында байланысты арттыру мәселесі талқыланды. Халықаралық жиынға Иран Ислам Республикасы бірінші рет қатысып отыр. Шекара қауіпсіздігі туралы тілшіміз баяндасын. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің кәрі құрлықтағы саны 9-ға жетті. Аталған ұйымға мүше елдердің жалпы аумағы 35 миллион шаршы шақырым, халық саны 3,5 миллиардты құрайды. Көптеген мемлекеттердің шекаралары шектесетіндіктен мемлекеттік шекара аймағындағы қылмыспен бірлесе күресу өте маңызды. Бүгінгі жиында достық шекарасы 2022 бірлескен операциясы қорытындыланды. Результаты достаточно серьезные. Ортақ операцияның нәтижесін ауыз толтырып айтуға болады. 200-ден аса шекара бұзушы мен миграциялық заңды бұзған 2000-ден аса адам ұсталды. 68 дана қару мен 52 мың оқ дәрі тәркіленді. Контрабанда бойынша 113 факт анықталып, 600 келіге жуық әртүрлі есірткі түрлері тәркіленді. Иран Ислам Республикасы Шанхай ынтымақтастық ұйымының 9-шы мүшесі болды. Аталған мемлекет Еуразия құрлығындағы жер көлемі мен халық саны көп елдің бірі. Оған қоса Каспий теңізі мен таяу шығыс аймағындағы өз орны бар. Иран Ислам Республикасының шекара қызметінің өкілдері дәстүрлі жиынға алғаш рет қатысты. Очень много вопросов общий. Бізді шекаралық қауіпсіздік бойынша көптеген мәселелер байланыстырады. Соның бірі Ауғанстан, Сирия, Сахара, Сахел аймағындағы содырлар қақтығысы әлі күнге басылмай тұр. Осыған орай Иран Ислам Республикасы қосылып, шекаралық бақылау, заңсыз миграция және есірткі тасымалымен күрес арта түседі. Бүгінгі отырыста келесі жылға арналған жұмыс жоспары талқыланады. Терроризм, заңсыз қару және есірткі тасымалы, көші-қон және өзге де қатерлерге қарсы шаралар қабылданбақ. Осы мақсатта аталған ұйымның орталығы орналасқан Қазақстан маңызды рөлге ие. Аршын Кемелжан, Радик Жакупов, Хабар 24, Алматыдан.